Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Қарағандының Джессис дәмханасындағы өрттен зардап шеккен азаматқа шұғыл түрде отаға жет. Бүгін Қарағанды қаласы ішкі істер басқармасында тәлімгерлер мен жас қызметкерлердің 4-ші слеті өтті. Қаржы полициясының мамандары тендерлерге заңсыз қатысы бюджет қаражатын ұрлаған азаматтардың үстінен қылмыстық іс қозғады. Қарағандының Джессис дәмханасындағы өрттен зардап шеккен азаматқа шұғыл түрде ота қажет. Денесінің 48% күйік шалған Алексей жансақтау бөлімінде 21 күн бойы есі жатқан. Жұмыс берушілері бар шығынды өз мойындарын аламыз деп уәде еткенімен, осы күнге дейін ақша бермек түгілі бір ретте болсын келіп жағдайын сұрамаған көрінеді. Қатты жарылыс болған сәтте Джессис дәмханасында Алексей әдеттегідей жұмысын жасап жатқан. Тосыннан жарылған газ балоны азаматтың денесінің 48% күйдіріп жүруі қиындаған. Осы оқыс оқиғадан соң 3 айдың ішінде 21 жастағы Алексей 6-1 ота жасатыпты. Наш директор Джессис Ишенпап. Жарылыс болғанда бірінші денем кейді. Мен есіктің жабық тұрғанын көріп, оларды ашпақшы болғам. Аштым да далаға шыққан кезде арқам өртене бастады. Емделіп жатқан кезде бар дәрі-дәрмекті өз ақшамызға алдық. Жұмыс берушілер әлі күнге дейін звондаған да жоқ. Алғашында дәмхана қожайындары шығынды өтеуді уәде еткен еді. Алайда кейіннен келуді қойған олар тіпті қоңырауларына да жауап бермеген. Жұмыс берушісінің кесірінен мүгедек атанған Алексей сотқа да шағымданып қойған. Өрттен зардап шеккеннің жақындары кафе басшылығынан 2,5 миллион теңгені талап етуде. Вот работодатели, мы к ним обратились, когда приехали. Біз жұмыс берушінің өзіне хабарластық, көмекке жүгіндік, бірақ одан ешқандай көмек болмады. Кейіннен тіпті біздің хабарламаларымызға жауап беруден де қалды. Мен енді не істерімді де білмеймін. Дәрігерлер немеремнің жағдайы тек 2-3 жылдан кейін ғана түзеледі деп отыр. Ал газ балонын заңсыз пайдаланған кафенің басшылығымен біздің түсірілім тобымызға да тілдесудің сәті түспеді. Бүгінде Джессис дәмханасы өз жұмысын түбегейлі тоқтатты ма, әйтеуір ғимараттың жан жағы қоршалып, есігіне қара құлып салыныпты. 25 шаршы метрге шарпыған өрт оқиғасы қаңтардың 23 күні түнгі сағат 10-дар шамасында болған. Дәмханада заңсыз қойылған газ балонының жарылуынан 7 адам ауыр жарақат алып, бірден ауруханаға жеткізілген. Олардың біреуі есін жимай емханада көз жұмған. Ал жанын аман алып қалған Алексей жансақтау бөлімінен тек 3 аптадан кейін ғана шыққан. Екі саусағынан айырылудың аз-ақ алдында тұрған жас жігіттің бүгінде жағдайы бір қалыпты. Десе де жақында қыруар қаржыны қажет ететін бірнеше хирургиялық отаны күтіп отыр. Мирамгүл Салқынбаева, Ғабиден Құрышбеков, Айдын Жаққан, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгін Қарағанды қаласы ішкі істер басқармасында тәлімгерлер мен жас қызметкерлердің 4-ші слеті өтті. Полицейлерге патриоттық, рухани тәлім тәрбие беруді мақсат еткен іс-шараға өзіндік қауіпсіздік департаментінің бастығы Қуат Оспанов келді. Олар айтулы күнді қызмет бабында ерлікпен қаза болғандар ескерткішіне гүл шоқтарын қоюмен бастады. Бейбітшілігін қазағымыздың батырлары бүгінде Қазақстан Республикасының ішкі істер органдарының сақшылары қорғайтыны белгілі. Олай болса, қызмет барысында қаза болған әріптестеріміздің әруағына бағыштап гүл шоқтарын қою рәсіміне қазір отырамыз. Тәрбиесіз берілген білім ақмаққа қанжар ұстатқанмен тең дейді дана халқымыз. Жас полицейлерге шен беріп, қару ұстатпас бұрын оның ішкі жан дүниесін тәрбиелеп алу керек. Құқық қорғаушыларға кәсіби білімнен бөлек биік сана, озық парасат пен патриоттық сезім барынша қымбат. Өйткені ел тыныштығын сақтау жолында алдыңғы қатарда тұрған сақшылар. Осындай мақсатпен өткізіліп отырған слетте әскери білім беретін оқу орындарының тәрбиеленушілері аспанға шар мен бейбітшіліктің символына айналған көгершін ұшырды. Огонь!
Еліміз үшін адам өмірінің қауіпсіздігі басты назарда. Ал тәртіп сақшысының мақсаты халықтың сенімінен шығып, азаматтардың конституциялық құқықтары мен бостандықтарын қорғау жолында еңбек ету. Осыған орай, слетке қатысушы жас мамандар полицейлердің арнайы автомашиналарымен танысып, Қарағанды облысы ішкі істер департаменті жедел қимылдайтын арнайы жасағының қылмыскерді ұстау көрсетілімін тамашалады. Сонымен қатар, қонаққа келген өзіндік қауіпсіздік департаментінің басшысы Қуат Оспановты нысана көздеу және дене шынықтыру залдарына экскурсия жасатты. Также вот РПК-74, да, ручной пулемет Калашника, 5,45 калибра, у него увеличенный магазин, то есть если здесь 30, здесь 40-45 патронов. Тоже на вооружение специального. Отаным қорғап, Қазақстан полициясының имиджін көтеру әр сақшының өзіне жүктеген міндетіне айналуы тиіс. Жұмысына кіріспес бұрын тәлімгерлер мен ардагерлер қызметкерлерінен үлгі алуға аталмыш шара үлкен септігін тигізбек дейді ұйымдастырушылар. Менің ойымша бұл шараның өте маңызы зор. Өйткені бізге келетін жас мамандарға тәлімгерлер тағайындалады. Өйткені ол тәлімгерлер ол жас мамандарға көп үйрету керек, тәлімгерлік жасау керек, сондықтан бұндай шара мен ойлаймын өте қажет деп. Еліміздің ішкі істер органдарындағы тәжірибелі қызметкерлер, ардагерлер жас мамандарға өзінің озық кәсіби біліктілігі мен патриоттық сезімді, отансүйгіштік қасиеттерін бойына сіңіруге ықпал жасайды деп сенейік. Гүлназия Мирханқызы, Айдын Жахан, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Жүргізушіге киім ұсынған Эмилио ерлер киім салоны. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система профиль Галвин. Профиль Галвин 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. 1995 жылы Қазақстан Халықтары Ассамблеясы құрылды. Сондықтан да ынтымағы мен бірлігі жарасқан. Татулықтың тірегі болған Қазақстанда барлық ұлт өкілдері 1 мамырда ерекше атап өтеді. Сонда игі шаралардың бірі қаламыздағы гуманитарлық колледжінде өтті. 1 мамыр ынтымақ пен бірлік күніне орайластырылған шара бірлігі бекем елге бақ қонат тақырыбында өрбіді. Татулық пен ынтымақтастық күніне орай өткізілген кешке облысымыздағы Қазақстан Халықтар Ассамблеясы мүшелері мен мәдениет бірлестіктерінің жетекшілері, сонымен қатар аталмыш колледж оқушылары мен оқытушылар құрамы қатысты. Шараны ұйымдастырушылардың бірі Әли Алшынбаева мерекелік жиынның басты мақсатын былайша түсіндірді. Целью нашего мероприятия является воспитание, конечно же, у подрастающего поколения в духе патриотизма, чтобы они могли оценить единство, дружбу народов, согласие между народами.
Бүгінгі таңда Қазақстан халықтарының ассамблеясы ұйымдық құрылым ғана емес, ол біздің өміріміздің ажырамас бөлігі, тыныштығымыз бен бірлігіміздің белгісі. Облысымыздағы осында ұйымға жетекші хатшы болып отырған Мария Алиеваның айтуынша, шараның өту барысы елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаевтың Қазақстан жолы 2050 халыққа жолдауымен тікелей байланысты. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев подчеркнул: главное условие выполнения стратегии 2050 – это мир и стабильность. Он обозначил 7 основных принципов культуры мира, духовности и согласия. Одним из таких принципов является культурное наследие. Береке бастауы бірлік, еліші тату тірлік қағидасын ұстанған ел үшін бұл мейрамның орны ерекше. Бүгінде бір шаңырақ астына шоғырланған ұлттық мәдени облыстық ассамблея мүшелері мен оқу орнының оқушылары мерекеде ән айтып, би билеп, жалпы халықтық мейрамда дәстүр мен салтқа толы түрлі көріністер көрсетті. Міне жалпы Қазақстан халқының бірлігі күніне орай біздің Қарағанды имамдарының қонышында бірлігі бекемелге бақ қонатын мерекелік іс-шара өтіп жатыр. Яғни бұған көптеген этнос ұлт өкілдері келіп қатысып жатыр. Жалпы Қазақстан халқының бірлігі күні ол яғни көк аспанның астында 130-дан астам ұлт өкілдері тұрады. Ол 130-дан астам ұлт өкілдері тұрғанда барлығы бір-бірімен тату-тәтті отбасы өмір сүруде. 1 мамыр Қазақстан халқының бірлігі мен ынтымағы күні. Айтулы мереке елбасымыздың 1995 жылы қабылдаған жарлығы бойынша 19 жыл қатарынан тойланып келеді. 130-дан астам түрлі ұлт өкілдері мен ұлыстары тату-тәтті тұратын еліміз үшін бұл күннің маңызы зор. Мақсат Пісенаев, Ғабиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, 1 Қарағанды телеарнасы. Ұлы Отан соғысының аяқталғанына 69 жыл. Қарағанды қалалық жұмыспен қамту бөлімі ардагерлерді мерекесімен құттықтап, дәмханада мерекелік шара ұйымдастырды. Қариялар өткен өмірінің қиын сәттерін еске алып, мектеп оқушылары әнжірмен қарттардың көңілін көтерді. Қаламызда 214 соғыс, 7764 тыл ардагері бар. Олар қиын кезеңде жалынды жастық шағын соғыста еліміздің тыныштығын сақтауға арнады. Бәрі де отан үшін, бәрі де майдан үшін деген ұранмен жауынгерлер жаумен алысып жаны қиса, ел ішіндегі азаматтар да күн-түн демей еңбек етіп, халқымызға келген нәубетті тоқтатуға атсалысты. Ұйқымызда қанған жоқ. Тамағымызда болмады жөнді. Келеміз 12 сағат жұмыс істейміз. 2 сағат бұрын келеміз, 2 сағат кеш келеміз, 16 сағат сонда жұмыс уақыты. Онда біздің жағдайымыз енді қиын болды. Сіз соғыс. Соғысты жеңу үшін біз бәрін аяғымыз жоқ. Күшімізді салдық. Соғыс біткеннен кейін де бір жылдық зарплатамызды бердік. Қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар басқармасы ардагерлерді дәмханаға шақырып құрмет көрсетті. Қала әкімшілігі ұлы жеңістің құрметіне 214 соғыс ардагеріне 80 мың және 115 ардагер мүгедектерге 5 мың, 6170 адамға 3000 теңгеден үлестіруде. 2070 тыл ардагері мен соғыс ардагерлерінің жұбайларына 4-6 мамыр аралығында материалдық көмек көрсетіледі. Главного праздника республики. Еліміздегі ең басты мереке ұлы жеңіс күніне арнап соғыс ардагерлеріне, блокадада болғандарға, тыл ардагерлеріне арнап осы дәмханада ас беріп жатырмыз. Олардың бізге сіңірген еңбектері өлшеусіз. Біз де қарияларымызды бағалап, қадірлеуге тырысудамыз. Жалпы ағымдағы жылы қаламызда ардагерлерге арналған 32 қайырымдылық акциясын өткізу жоспарлануда. Сонымен қатар коммуналдық қызметтерге де жеңілдік жасалған. Азайып бара жатқан қарияларды көзі тірісінде ардақтасақ, жастарға да үлгі өнеге болмақ дейді ұйымдастырушылар. Жәнібек Нәріп, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, 1 Қараған телеарнасы. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Қаржы полициясының мамандары тендерлерге заңсыз қатысып, бюджет қаражатын ұрлаған Жан Қойшыбаев пен Төлеген Төлеуовтерге қылмыстық іс қозғады. Олар 2012 жылдың маусымынан 2013 жылдың қаңтарына дейін тендерлерге қатысып, тапсырыс берушілерге төмен бағалар ұсынып, тендерлерде жеңіске жетіп отырған. Екеуі де кәсіпкер ретінде қағаз жүзінде ғана тіркеліп, шын мәнінде ешқандай кәсіппен айналыспаған. Төлеуов пен Қойшыбаевтар конкурстың жеңімпаздары атанған соң мемлекеттік мекемелерден алдын ала қаражатты талап етіп, өздерінің алаяқтық істерін жүзеге асырып отырған. Осындай заң бұзушылықтың кесірінен 17 мемлекеттік мекемеге 11 миллион теңге көлемінде шығын келтірген. 3 наурызында қаржы полициясы департаменті мемлекеттік сатып алулар бойынша тендерлерге заңсыз қатысу жолымен бюджет қаражатын ұрлау фактісі бойынша Қойшыбаев пен Тілеуовке қатысты қылмыстық іс қозғаған. Қойшыбаев пен Тілеуов конкурс жеңімпаздары болып жарияланған соң мемлекеттік мекемелерден алдын ала төлемді алып, өздерінің міндеттерін орындамаған.
Аталган тугалардын кылмыстык аракеттеринин натижесинде 17 мемлекеттик мекемелерге жалпы сомасы 11 миллион теңге көлемінде материалдык шығын келген. Салауатты өмір салтын қалыптастыру ұлттық орталығының ұйымдастыруымен 4-ші емханада қалалық семинар өткізілді. Онда әр адамның өз денсаулығы жайында білімінің жоғары болуы қажеттігі және аурудың қалай алдын алуға болатындығы туралы мәселелер талқыланды. Шараға сала мамандары, медицина өкілдері қатысты. Әлемдік медициналық мекемелердің қағидасы бойынша әр мемлекеттің емдеу орталықтары ел азаматтарына медициналық көмек көрсетіп қана қоймай, адамның өзінің денсаулығына жауаптылығын арттыруды түсіндіру қажет. Игі бастаманы конференцияда облыстық денсаулық сақтау басқармасы мен салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығы дәрігерлер, әлеуметтік мамандар мен психологтар қолдап өз пікірлерін білдірді. Медицина қызметкерлеріне аурулар көбінесе уақыты өтіп кеткен соң келеді. Сондықтан да әр адамның денсаулығын нығайтуға алдымен өзінің ұмтылғаны дұрыс. Оны мектеп қабырғасында көпшілік орындарда насихаттап, халықтың өзіндік білімін көтеру керек. Көп адамдар әлеуметтік тұрғыда қауіпті аурулармен ауырады. Соның көпшілігі бастапқыда денсаулығына назар аудармағандығынан болады. Шараның негізгі мақсаты да осындай олқылықтардың алдын алу, дейді мамандар. Біз халықтың медициналық білімін көтеріп, салауатты өмір салтын қалыптастыруды насихаттауға тиіспіз. Оның ішінде алкогольдік ішімдіктер мен шылым шегуден басқа да зиянды заттардың аулақ болу қажеттілігін жалпы халыққа түсіндіру және түрлі дерттердің алдын алу сияқты мәселелерді семинарда қарастырдық. Емдеу кезінде скринингтік бақылау дертке ұшыраған жанның тез арада ауруын анықтауға көмектеседі. Бүгінде осындай заманауи емдеу тәсілдері қолданысқа енгізілуде. Сонымен қатар дәрігерлер емдеуге ғана емес, халықтың медициналық білімін арттыруға да міндетті болмақ. Жаңабек Нарф, Ернұр Жомарт, 1-ші Қараған телеарнасы. Судың да сұрауы бар. Қарқаралы аудан мемлекеттік орган қызметкерлерінің басты қағидасы осындай. Үш бірдей мекемеден құрылған мобильдік топ екі күннің өзінде мемлекет пайдасына 160 мың теңге қаражат құйды. Бұл әкімшілік айыппұлдар көрінеді. Жыл басынан бері Қарқаралы аумақтық бөліміне мемлекет пайдасына айыппұлдар өндіру туралы 455 атқару құжаты 23 миллионнан астам теңге түскен. Бүгінде оның 13 миллионы қазынаға қайтарылып, қалғаны орындалу үстінде. Десе де бірнеше мемлекеттік органдар бірлесіп мобильдік топ арқылы рейдке шықты. Мемлекет пайдасына өндіру мақсатында Қарқаралы ауданының прокуратурасы, құқықтық статистика және есеп беру прокуроры, Қарқаралы ауданының ішкі істер бөлімі, жол полиция бөлімі, Қарқаралы аумақтық сот орындаушылар бөлімімен бірлесіп құрылған мобильді топ борышкердің автокөліктерін ұстау бойынша жұмыстар атқарды. Сәуірдің 3-ші мен 4-ші күні рейдке шыққан орган қызметкерлері құқық бұзушылық 20-дан астам көліктерді тоқтатып, 8 автокөлік айыппұл тұрағына қойылған. Нәтижесінде бір күннің өзінде олар мемлекет пайдасына 160 мың теңге өндірген көрінеді. Рейдтік іс-шаралар жүргізуде. Ол дегеніміз азаматтардың әкімшілік құқық бұзушылық жасаған үшін салынған әкімшілік айыппұлдарды 30 күннің ішінде өз еркімен төлемесе, мәжбүрлеп төлету түрінде іс-шаралар қолданылады. Бүгінгі күнге аудан прокуратурасының бастамасымен жүргізіліп жатқан рейдтік іс-шаралардың нәтижесінде 20-дан астам құқық бұзушы тоқтатылып, 8 автокөлік айыппұл тұрағына қойылған. Нәтижесінде мемлекет пайдасына 160 мың теңге айыппұл өндірілген. Құзырлы орган қызметкерлері осындай аудан прокуратурасының бастамасымен жүргізіліп жатқан іс-шара әлі де өз жалғасын табады деп сендіруде. Гүлназия Мейірханқызы, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі айтар жаңалықтарымыз осындай болды. Егерде қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше ағайын.